Болсын, шаңырақтарың биік болып, дендерің сау болып, осы үйде той домалақ болсын, қыз ұзат, келін түсіп, жұмысың алға басып, аман есен өсе бер, өне бер, аумин, Аллаху акбар. He was Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad, mercy upon mankind. He was Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ал жігіттер, ассалаумағалейкум, ағайын туысқан бауырлар, қалайсыздар? Бәрекелді, мынау ниет қабыл, мұрат асыл болсын, ақ жол болсын, құдай қаласа. Міне Бадам елді мекені, Кольцевой, осындай жерлер. Қандай керемет Бадам деп қояйын да. Ал жігіттер, ассалаумағалейкум, бәрекелді, бүгін 13 октябрь 2024 жыл. Міне Дермене, ойбу, дермененің иісін қарасаңдаршы, міне керемет, міне балдармен жаңағы жаңа көкемнің бүгін атамыздың, ислам атамыздың 40 күндік асын беріп, осындай қызмет жасап жатқан балдар. Мына ниет қабыл, мұрат асыл болсын деп қоямыз. Атамыздың жатқан жері жайлы, жаны жәннаттан болсын, бәрекелді. Міне енді мына жігіттердің көрдіңіздер ғой, міне тамақтың, палаудың алдындағы гимнастика, разминка, горячий салат дейді, қарыннан жасалған. Ойбу, мынаны енді айта алмайсың ғой дәмін ше. Барлығы қызмет жасап жатыр. Қызу тіршілік басталып кетті. Бәрекелді, міне жеңгелер бір кесе шай ішіп, өте керемет. Барлығы қызметте. Асқар Мұрат келе жатыр. Мына жақта міне құдалар. Бәрекелді. Ниет қабыл болсын, ниет қабыл болсын. Бәрекелді. Ал ассалаумағалейкум тағы да ағайындар, бәрекелді. Міне осындай ағалардың қасында тұрғанның өзі че стоит қой, міне. Е, айналайын, энергия. Керемет, міне. Ағайындар бәрі жиналып жатыр. Ниет қабыл болсын, бәрекелді, міне. Ассалаумағалейкум. Ағалардың қасында, көкелердің қасында ассалаумағалейкум. Ал жоғары. Не істеуге міне. Керемет, ағалардың бәрінің қасында жүргеннің өзі. Бәрекелді, ниет қабыл болсын, бәрекелді. Ал жігіттер, ниет қабыл болсын, бәрекелді. Оға ұстадың ба басты? Бәрекелді. Абайла, абайла, тоқта, тоқта, асықпа. Артындағылар дайын ба? Болды, ал жүріңдер. Ал, бәрекелді, міне. Ал, аумин. Елдерімізге саулық берсін. Ислам көкеміздің арты жақсылық болсын, той болсын. Жасын өздеріңізге бере берсін. Құдай бәледен, жаудан, көзден, тілден сақтасын. Осы дастархан, ендігі дастарханы Құдай қаласа тойға, жақсылыққа жайылсын. Қызын қияға, ұлын ұяға қондыра қойсын. Ниеті қабыл, мұраты асыл болсын. Аумин, әбден, ал міне. Кімнен бастаймыз? Аталарға жоғары бере бер. Дима, екеу ара қойып кете беріңдер, екеу ара. Жезде, мына өзіңіз палауды бүйтіп, яғни балдар әкеліп тұра береді, сіз бере беріңіз. Ал, ниет қабыл болсын. Сондықтан да ислам көкеміз ақкөңіл, керемет кісі, ешкімге зәбір көрсетпеген, тек жақсылық жасаса жасап қолдан келді, жаманшылық ешкімге жасамаған. Сондықтан ислам көкеміздің айтып жатқан жері жайы тоғрал торқа болсын дейміз. Бүгін өткізіп жатырмыз. Бұның барлығы рахмет, сендердің өнгендерің, өскендердің белгісі, ынтымақтың арқасында бір кісідей жаңағы өтіп жатқан дүние бұл. Енді бұл бір мәселе. Құдай қаласа жақсы, әйтеуір осы отбасында, бәріміздің отбасымызда тек жақсылық, қуаныш болсын дейміз, тілейміз енді. Елімізге саулық тілейміз. Баяғыда кішкентай болдық, қиын қыстау кез болды, бір-біріміз бас қосылмайтын жағдайлар көп болды, ол кезде танымай да кетеміз деп. Енді мына Құдайға шүкір, бәріміз ынтымақтасып, ағайын туысқан болып жиналып жатырмыз. Ендігі мәселе осы Жаңағы бабамыздан тараған ұрпақтар бар, басқа бар. Мынау мазаратта Қорасан қожаларының мазараты деп жаңағы кісі Мейірбек деген айтып кетті. Соңғы қонақтарды шығарып салып жатырмыз, бәрі кетті. Міне соңғы келіндер ыдыс аяқтың бәрін жуып, қызметтің бәрі осы кісілердікі міне. Бәрекелді, алдарыңыз жеңеше мына жақта қалды. Иә, ағайын. Жеңеше, рахмет. Ниет қабыл болсын. Құдай мына көкемдерге жақсы дейміз. Бәрекелді, ал бұға, көке, жақсы ал міне. Ниет қабыл болсын, көке. Бәрекелді, міне. Ал, ағайын туысқандар, бауырлар. Бәрекелді. Ал, жақсы.